2013 жылы Протон М апатына табиғатқан келген залал үшін Ресей өтемақ төлемейтін болды. Бұл туралы Роскосмос компаниясының Қазақстандағы өкілі Анатолий Красников мәлімдеді. Оның сөзінше бұл мәселе екі жақты келіссөздер барысында талқыланып, қос тарап өзара келісімге келген. Еліміздің энергетика министрлігінің есебінше қоршаған ортаға келген зиян көлемі 13 миллиард 690 миллион теңгені құраған. Байқоңыр ғарыш айлағынан ұшқан зымыран көкке көтеріле салысымен құлаған болатын, ал оның бортында 600 тонна гептил, амил және керосин болған.